Қайырлы күн, эфирде сөзіңіз аузыңызда, бағдарламаш және оның жүргізушісі Жұлдыз Мейірханова. Бүгін бізде қонақта Ақтөбе қаласы тұрғын үй қатынастары бөлімі басшысының міндетін атқарушысы Ерлан Рамазанұлы Рамазанов келіп отыр. Қош келіпсіз. Саламатсыз ба. Сізге қойылар алғашқы сауалымыз, жалпы осы өңірдегі аса мұқтаж отбасылардың тұрғын үймен қамтылуы қалай болып жатыр мәселесі? Енді бүгінгі таңда бізде Ақтөбе қаласы бойынша 24 мыңнан астам адам кезекте тұр. Арендалық пәтер алу үшін кезекке тұрған, негізінен кезек бізде 2006 жылдан бері жалғасын тауып келатыр. Негізінен бүгінгі таңда елбасының бастамасымен бақытты отбасы өз бастауын алғанын білесіз. Осы бағдарлама аясында бүгінгі таңда осы бағдарлама көп балалы, жалғыз басты және мүгедек балалары бар отбасылар қатыса алады. Негізінен осы бағдарламаны қабылдау бізде шілде айынан бастап басталған болатын. Негіз солайда бүгінгі таңда 1400 адамға жолдама бердік. Осы 1400 адам барлығы тұрғын үй жинақ банкіне барып, өзін төлеу қабілеттерін тексерткен болатын. Осы жұмыстың нәтижесінде бүгінгі таңда 541 адам өзін төлеу қабілетін дәлелдеп, жайлап пәтерлерін рәсімдеу үстінде. Өткенде тамыз айында тәуелсіз ата заңымыздың мерекесіне орай біз 37 отбасыға осы бақытты отбасы аясында пәтер кілттерін табыстаған болатынбыз. Дегенмен бұл бағдарламаның ең тиімді жағы бұған 2%бен 19 жылға несие беріледі. Және алғашқы жарнасы 10% құрап отыр пәтер құнынан. Адамдар егер өзінде алғашқы 10% жарнасы болмаған жағдайда қалалық әкімдік өз тарапынан тұрғын үй сертификатын беруге дайын. Осы үш категорияға. Ал кейбір азаматтар өзінде алғашқы жарналары бар азаматтар қала ішінде екінші деңгейлі пәтерлер сатып алуға құжаттарын рәсімдеген болатын. Бүгінгі таңда енді 541-дің 240-ы уже пәтер кілттерін алып рәсімдеп болды. Қалғандарын бағдарламаға кімдер қатыса алады? Негізінен ең алдымен осы тұрғын үйге мұқтаж азаматтар қатысады. Бізде кезекте тұрған қалалық әкімдікте және негізінен үш санат атап өте аламыз. Олар ең алдымен көпбалалы отбасылар, жалғыз басты аналар және мүгедек балдарды бағып отырған отбасылар қатысады. Негізінен басымдық бәрібірде дегенмен көпбалалы отбасыларға жолдама тембе-тем берілген. Мына екінші санаттағы тұрғын жайларға қаланың барлық үйлері қатыса ма, барлық аудандар? Негізінен оған барлық үйлер қатысады, бірақ құрылысы осыдан 50 жылдан аспауы тиіс. Сонымен қатар мысалға жер үйлерді сатып алуға болады осы бағдарлама аясында. Мынау енді жыл соңына дейін жаңа 541 адам пәтер қоныс тойын тойлайды дедік қой. Бұлар мысалға бұның басымдық бөлігінен қай аудандардан таңдады? Негізінен басым бөлігі осы Нұр Ақтөбе ауданынан таңдады. 250-ге жуық адам сол ауданнан сатып алуға ниет білдірді. Және осы отбасылардың бәріне тұрғын үй сертификаты берілетін болады 10% көлемінде. Жалпы біздің өңірде енді республика көлемінде орындалып жатқан бағдарламалар туралы айтайықшы, бақытты отбасынан бөлек. Негізінен бізде енді нұрлы жер бағдарламасы жүзеге асып жатыр. Сонымен қатар 7-20-25 бағдарламасы, сосын жылдың басында мысалы Қазақстан ипотекалық компаниясы арқылы салынған пәтерлер сатылған болатын. Бізде Нұр Ақтөбе ауданында салынған пәтерлердің барлығы нұрлы жер бағдарламасы аясында сатылған. Бұл бағдарламаға кез келген Қазақстан Республикасының азаматы қатыса алады. Және ең алдымен өзінде алғашқы пәтер құнының 20% жарнасы болу керек. Және міндетті түрде жұмыс жасау керек. Осы бағдарламаға қатысатын адамдардың көбісінде табыс көзінен проблемалар туындап жатады. Ең алдымен пенсионный отчисленилер, зейнетақы дұрыс көрсетілмейтін кездерде болады. Сол себепті біз барлық азаматтарға түсіндірме жұмыстарын жүргізіп отырық. Табыстарыңызды тұрақты қарап отырыңыз, уақытты түскенін бақылап отырыңыз деп,
және жұмыс істемейтін азаматтарға ұсыныс береміз. Жұмыстағымыз, мысалға, біздің жұмыспен қамту орталықтарына жолдама береміз. Бізде осы бағдарлама, мысалы, бақытты отбасын айта кететін болсақ, 3 жылға жоспарланған бағдарлама. Сол себепті адамдар көбінесе келіп өкініштерін айтып жатады, өте алмадық деп, біз оларды осындай түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, алдағы келесі жылға дайындалыңыз деп ұсыныс береміз. Қайта қатысалады сонда? Қайта қатысалады. Ол деген бір қатысып, кейін қатыса алмау деген жоқ бізде. Біз осының нәтижесінде бізде, жаңа өзім айтып кеттім, 24 мыңнан адам азамат кезекте тұр. Осы бағдарламалар аясында бір жылдың аяғына дейін бір мың азаматқа азаяды деп үміттеніп отырмық. Осы елбасының жолдауы бойынша қайта ортақ жүйе қалыптастыру бағдарламасы бойынша сөйлей кетсеңіз. Енді жаңа елбасы, біз қазір президентіміз айтқандай, ортақ жүйе қалыптастыру осы тұрғын үй саласында оның басты мақсаты аз қамтылған отбасылар бірінші жолда қатысу көзделген. Жаңа өзіміз айтып кеткендей, нұрлы жер деген бағдарлама, 7-20-25 деген бағдарлама бар. Қазақстан ипотекалық арқылы жүзеге асатын бағдарламалар бар. Барлығы мысалға кез келген азаматтарға қалтасы көтере бермейді. Кейбірінде табысы көптеу болу керек. Кейбірлерінде алғашқы жарнасы мысалға көбірек талап етеді. Сол себепті егер адамдардың арасында бүгінгі таңда түрлі ой, көзқарастар туындап жатыр. Бір азаматтар өкпелейді, мысалы айтады, мен қатыса алмадым, бұл бағдарлама тиімсіз деп. Сол себепті егер бәріне ортақ болса, бәріне түсінікті бағдарлама болса, Қазақстан Республикасының мұқтаж азаматтарының бәрі пәтер алуға мүмкіндігі туады деп сенеміз. Бұл бастаманы біз өз тарапымыздан қолдап отырмық. Ал бізде бағдарламадан тыс үй алу жағдайлары бола ма? Қандай санаттарға болса егер? Мысалға, аса мұқтаж отбасылар мысалға? Аса мұқтаж азаматтарға біз жыл басынан бері демеушілердің арқасында, демеушілер негізінен көпбалалы отбасыларды өздері ұсынған, менде жұмыс жасайды, мысалға осыларға көмектесейін деп едік деп, бүгінгі таңда 9 отбасыға біз пәтер кілті демеушілер арқылы табысталды. Сонымен қатар әкімдік өз тарапынан қолғанат қоры арқылы, мысалға алғашқы жарналы болмаған азаматтарға, 100 азаматқа мұқтаж. Ол көпбалалы отбасылар және бірінші, екінші топтағы мүгедек азаматтарға біз жетім балдарға осы қор арқылы алғашқы жарнасын салып көмектескен болатынбыз. Сонымен қатар бүгінгі таңда өзіңізге мәлім болғандай, Қазақстан осы Ақтөбе облысында тұрғын үй сертификат ережесі бекітілген болатын. Осы сертификат аясында біз жаңа айтып кеткен 3 санаттағы отбасы бар ғой, содан бөлек жұмыс жасайтын, осы мемлекеттік мекемеде жұмыс жасайтын азаматтарға тұрғын үй сертификатын беру көздеп отыр. Олар ең алдымен мектепте, мысалға білім саласында, денсаулық сақтау саласында, спорт және мәдениет саласында қызмет атқарған азаматтарға біз алғашқы жарнасы салып беруге дайынбыз. Тек басты талабымыз пәтер сатып алғанда төлеу қабілетін дәлелдеу. Төлеу қабілетін дәлелденгеннен кейін бізге өтінішпен жолыққан жағдайда біз өз тарапымыздан пәтер құнының 10% комиссияға шығарып төлеу қабілетін салып беру мәселесін қарастырамыз. Жалпы мына тұрғындар баспанаға жаңа кезегіне қатысқан кезде бағдарламаларға неше бөлмені таңдайды көбінесе сұраныста? Бізде ең алдымен 2 бөлмелі және 3 бөлмелі пәтерлерді алады. Енді отбасында балдары көп болған жағдайда деген 3 бөлмелі алуға тырысады. Біз өз тарапымыздан да сондай пәтерлерді таңдауға басына барып көрсетудеміз. Жағдайына кіріп, мысалға жоғарғы төмен этаждарында таңдасуға көмектесеміз. Бәрі бізде бүгінгі таңда тұрғын үй жинақ банкісінде жүзеге асады, бәрі электронды түрде. Азамат келеді, ұнаған пәтерін өзі брондап, кейін өз документтерін соған рәсімдей береді. Енді сұхбатымыз аяқталуға жақын. Жалпы бізде қалада тозығы жетіп тұрған үйлер саны қанша? Олардың мәселесі қалай шешілуде? Бізде бүгінгі таңда 17 апаттық үй бар қала бойынша. Сонымен қатар 500-ге жуық көне үйлер бар. Мысалға олар 50 жыл бұрын салынған пәтерлер.
Дегенмен олардың көбісін жағдайы жақсы, күнделікті қарау үстіндеміз. Жаңа атап өткен 17 апаттық үй бойынша әкімдік тарапынан инвесторлар тартылып жатыр. Оларға сол үйлерді көрсетіліп, кейін осы үйлердің тұрғындарынан пәтерді сатып алып, осы жерде үй салу мәселесін көтерген болатынбыз. Осындай бастамамызды қолдау тауып отқан қала бойынша бір компания бар. Бүгінгі таңда аталған 17 үйдің бәрін көрді. 5 үйдің тұрғындарымен кездесті. Ояқты 58 азаматтар солармен кездесіп, бәрімен келісімдерін жүргізіп, келісімдерін алған. Соған байланысты әкімдік өз тарапынан жаңа қоныс ауданында мектептің жанынан жер учаскесін бөліп жатыр. Осы жерге жаңа аталған инвестор бірінші 5 үй салады, 5 қабатты. Барлық пәтер саны 250, бірақ бірінші этаппен бірінші үйді бір үй салады, 50 пәтерлік. Соған жаңағы айтқан 5 үйді, негізінен ол Чекалинде де орналасқан 5 апаттық үй, соларды көшіруді көздеп отырық. Сонымен қатар басқа да мердігер компаниялар өз тарапынан жаңа көнелерін тұрғындарымен кездесіп, солардың үйлерін сатып алып, салуды жоспарлады. Мысалы, Марисе 31-де сондай жағдай болыватыр. Сөзіңіз аузыңызда, алып қосарыңыз, хабарландыруларыңыз болса тұрғындарға? Енді ең басты хабарым, енді мемлекеттік бағдарламалар аясында пәтер сатып алуға ниет білдірген азаматтар табыстарын дұрыстаған дұрыс, табыстарын қарап, кез келген уақытта біздің осы тұрғын үй қатынастар бөліміне келіп, консультация алған жағдайда біз бәрін түсіндіріп, басын ашып, қандай жолдары бар, қандай бағдарлама тиімді екенін айтамыз. Сол себепті тек қана құзыретті мекемеден келіп консультация алған дұрыс. Сіздерге де келуге болады, да? Бізге келсін, міндетті түрде бізге келсін. Рахмет сұхбатыңызға, құрметті көрермендер. Осымен бізге берілген эфирлік уақыт аяқталды. Бізде қонақта болған Ақтөбе қаласы тұрғын үй қатынастары бөлімі басшысының міндетін атқарушысы Ерлан Рамазанұлы Рамазанов, сұхбатты жүргізген Жұлдыз Мейірханова. Сонымен қатар біздің бағдарламамызды rika.tv.kz сайтынан тамашалап көре аласыздар. Сау болыңыздар.